Президент болуға лайықты азамат мемлекеттік тілді меңгеріп, сауатты сөйлеуі және ойын еркін жеткізе білуі қажет. Үміткердің мұндай талаптарға сай келуін анықтайтын лингвистикалық комиссия өз жұмысын бастады. Емтихан үш кезең бойынша өтпек. Бірінші, үміткер комиссия ұсынған тақырып бойынша жазбаша шығарма жазуы қажет. Екінші кезеңде үш баспа беттен аспайтын мәтінді мәнерлеп оқиды. Ал ең соңында 15 минут сөз сөйлеуі тиіс. Әр кезең бойынша дайындалуға бір сағат уақыт берілмек. Қорытындысын комиссияның 5 мүшесі өзара ақылдасып, сол күні жариялайды. Талдап, табысы қайсы, кемшілігі қайсы, қай жеріне айта алмады. Жоқ, бұл өз президент болуға лайықты адам ба, жоқ ба? Оны өзінің мемлекеттік тілін меңгерген адам ба, жоқ ба? Бұл өзінің мемлекеттік тілін бағалайтын адам ба, жоқ, бағалай алмайтын адам ба? Соған байланысты біз қорытындымыз шығарамыз.